Так. На камера же не будет, а камера не может. Камера вышла, камера динамика, динамика. А Кирилл не помог? Да. Так, раз, два, три, четыре, раз, два. Раз, два, три. Так, құрметті достар, техникалық ақауға байланысты. Қайтадан қосылдық. Группаларыңызға айтып жеріңіздер, группаларыңызға жаңағындай хабарлап жеріңіздер, что қайтадан қосылғанымыз жайында. Звук жақсы болса, мына отырған 10 адам плюс белгісін қойып жеріңіздер. Звук естіліп тұр ма сіздерге? Так, звук бәрі жақсы естіліп тұр ғой, иә? Аха, рахмет, керемет, қолдап, жақсы комментарий қолдап жазып жатқандарыңызға үлкен алғысымды білдіремін. Так, группаларыңызға жазып жіберіңіздер, қосылсын, 26 адам болыпты. 26 адам болды. Аха, рахмет үлкен. Рахмет баршаңызға. Үлкен рахмет. Так, енді мен жалпы жана қай жерге келгенде тоқтап қалды, соны айтыңыздар, сол жерден жалғастырып, арғартай презентациямызды айта береміз. Жаңағы бірінші бөлігі видеоның ол өзінің жалғасын табатын болады, жаңағындай сақталынатын болады, оны қайталап көресіздер, екіге бөлініп көрінеді. Ең алғашқы трансляция болғандық үшін біз үлкен аппараттармен жұмыс жасап жатырмыз, сол себепті біздің жаңағындай аппараттарымыз кішкене бір-бірінен сәйкес келмей тұр, түсінікпен қараңыздар. Келесіде бұндай ағаттықтар жібермеуге тұрсамыз мүмкіндігінше. Отбасы психологиясына келдік, дұрыс па? Жақсы, керемет. Отбасы психологиясы. Елу бір адам болды, тағы да қосылайық, айтыңыздар, барлығы қосыла берсін. Мен пока презентациямды қайтадан қоса берейін.
Раз, два, три. Ага, чықты ма? Кеше деді, да? Жақсы, қайтадан не қылайын. Достар, конкурс жайында тағы бір тоқтала кетейік. Конкурс batanov.online парақшасында өтеді. Бұл Нұрлан Батановтың әлеуметтік инстаграм желісі. Бұл жерде ол кісі пайдалы ақпараттармен бөлісетін болады, пайдалы контенттермен, және де компанияның алдағы уақыттағы үлкен жетістіктермен, болашақтағы пландармен осы жерде бөлісетін болады. Егер де сіз бизнес сауат компаниясының мүшесі болсаңыз, партнер болсаңыз, онда міндетті түрде бұл парақшаға сізге жазылу парыз болады сізге. Және де бұл жазылғандарыңыз үшін сыйлық берейік деп жатырмыз. Жаңағы соңғы постқа лайк, плюс комментарий жазған адамдарға конкурстың арасынан бір адам ұтып алып, 25 күні сіздерге 4 кітап, бір кітап емес, 4 кітап подарить етіледі. Яғни, екінші болма кітабы, Аманжол Сүлейменовтің кәсіпкерлік құпиясы, ойыңды өзгерт, өміріңді өзгерт кітап, және жеңімпаз күнделігі. Осы 4 кітапты сыйлыққа беретін боламыз. Сондықтан сыйлық бар, құрғалмаңыздар. Жалпы енді сіздерге презентацияны бір сәл-сәл қайталап өтейік. Болашақтың бағдары түсінікті, уже біз болашақта қандай направлениелермен жұмыс жасайтынымыз, бизнес форматында қарым-қатынас, психология, отбасы форматында біз жұмыс жасайтын боламыз. Және бизнес форматындағы ішінде именно интернет-маркетинг саласы, Қытаймен бизнес сату өнері, CRM система дейді, тендер, қаржылық сауаттылық, MLM негіздері сияқты нелер бизнестің бағытындағы үлкен сабақтар болады. Сабақтар бесплатный сабақтар болады и платный сабақтар болады. Бұны да ескеріңіздер. Одан кейін отбасы қарым-қатынасы, қарым-қатынас психология тақырыптарында сабақтар болады. И және әйелдерге арналған, қандарға арналған, яғни қалай отбасы бақыты негізінде әйелдерге қатысты өте көп тема бар негізінде. Өйткені біз білесіздер, әйелді ананы жоғары тұтқан халықпыз, қызын аялай білген жаңағы анасының аяғының астына жаннатты қойған халықпыз. Сондықтан бұл өте үлкен тақырып тоже, бұл өте пайдалы ақпараттар алатын болсыздар бұл жерде. Одан кейін интернет маркетингті түсіндіріп кеттім, Қытаймен қалай бизнес жасауға болатындығы түсіндіріп кеттім. Яғни үйіңізде отырып алып, компьютердің алдында сотканы шұқылап жатып, сіз Қытайға ақшаңызды аудартып, Қытай товарыңызды жіберіп, оны алып келіп, мына жаққа 30 мың теңгеңізді 90 мың теңгеге, 30 мың теңгеңізді 300 мың теңгеге айналдырудың тактикалары. Қытаймен бизнес деген сол тақырыптарды үйретеміз деді. Одан кейін жаңа айттым, бизнес және отбасы қарым-қатынасы, психология тақырыптары дедік. Бизнес тақырыптарын түсіндірдім, енді отбасылық қарым-қатынасты жаңа айттым. Сіз өмірде дәл қазір кімсіз, соған мән беріңіз. Егер де дәл қазір кім екендігі осы сұраққа дұрыс жауап бере алмасаңыздар, онда өмірде 90% қателік жібересіздер. Яғни кіммен қандай қарым-қатынаста болу, кіммен қандай деңгейде қарым-қатынас орната білу, ол сіздің тікелей кәсібіңізге, тікелей табысыңызға, тікелей сіздің өміріңіздің жақсы жаққа жол бастауына, немесе жаман жаққа жол бастауына бұл тікелей әсер ететін, бұл дәл осы сұрақтан басталынады. Яғни сіз өзіңіздің дәл қазіргі роліңізді дұрыс атқаруыңызда. Яғни мен дәл қазір кіммін? Мен сіздерге білім берушімін. Сіз дәл қазір кімсіз? Білім алушысыз, тыңдаушысыз, осы вебинардың қатысушысыз, онлайн көрерменсіз. Сондықтан достар, жаңағындай несін айту керек, тоқетерін айту керек. Бұл сабақтан сіздер жаңағыдай толы стакан болып келмеңіздер. Толған стаканның үстіне тағы да су құятын болса, ол ішіп төгіледі, асып бәрі бычыт болады. Сіздер пустой стакан болып өздеріңіз сезіну керексіздер. Сонда білімге всегда аш болу керекпіз. Біз қазақ деген жаңағыдай ұлы халықпыз, керемет халықпыз деп айтамыз ғой, бірақ біздің де өте көп кемшіліктеріміз бар. Біз ешкімді признавать еткіміз келмейді. Біз өрге көрекпіз, біз мақтаншақпыз, біз жаңағыдай неміз, қалай айтсам болады, бәсекелескенді жарысқанды жақсы көреміз, құр атаққа жүгіре бергіміз келеді. Сондықтан олай емес, сәл өзімізді контрольда ұстап, өзімізге тұлға ретінде, азамат ретінде, бір қоғамның бір мүшесі ретінде қарап, білімге деген құрметпен қарау керекпіз. Яғни білім туралы өте көп айтатын сөздер бар ғой, білесіздер. Білімнің қоғамдағы рөлі қандай екендігі, білімнің
адам баласына беретін пайдасы. Яғни мен егер де мысалы жеке өзімнің азаматтық пікірімді білдірейін, қазір қоғамда болып жатқан политиканың бәріне, бұның бәрі не үшін болып жатыр дейсіздер? Бір қоғамның біздің политиканың екі нәрсеге көңіл бөлмегендігінен. Біріншісі бизнесқа көңіл бөлмегендігінен, дұрыс әу бастан. Екіншісі білімге көңіл бөлмегендігінен. Мысалы, мен сіздерге айтайын, жаңа Омар Жәлел ағамызды танисыздар, Омар Жәлел ағамыздың бір айтқан керемет бір сөзі бар еді. Ол кісі не дейді? Жаңағындай Германияның ішкі табысы мен араб бір мемлекетінің Иранда соны салыстырады. Екі мемлекеттің ішкі табысын салыстырып қарайды да. Германияда ана жақтағыдай қазба байлық немесе басқа бірдеңе жоқ дейді. Германияда ондай ештеңе жоқ дейді практически. Оннан бір бөлігі ғана бар дейді. Бірақ Германияның жылдық табысы олардікіне қарағанда жаңағындай 10-30 есеге дейін көп дейді да. Неге дейсіз? Өйткені Германияда жаратушылық бар. Яғни жаратушылық деген ол Аллаға тән қасиет қой. Аллаға тән қасиет. Біз Алланың жаратып берген заттарынан бірдеңе жаратсақ, біз табыс табамыз. А егер де бізге берген мүмкіндіктен біз ештеңе жарата алмасақ, онда біз баяғы жартас, сол жартас болып қала береміз. Енді қараңыз, Германия неге байып отыр? Германияда дайын сата қоятын мұнай жоқ, немесе біреуге бере қоятын бірдеңесі жоқ, халқына таратып бере салатын, бесплатно бере қоятын. А оларда не бар? Білім бар. Олар білімнің арқасында Мерседесі бар, жаңағы шығарып отырған небір түрлі машиналар бар. Сол технологиясының арқасында сол озық мықты әлемге танымал германский технология деген қазір мықты әлемде немістердің технологиясы. Сол технологияның арқасында олар бәленбай миллион есе мұнай көп ана араб мемлекетінен табысын 30 есе 300 есеге дейін жоғарылатып отыр. Нақты есімде жоқ, мен примерно қосып айтып отырмын. Но бірақ ол реально сондай. Бізде егер де қанша мұнай көп болғанымен, не болғанымен, біз оны өзіміз дұрыс жарата алмасақ, өзіміз дұрыс қолдана алмасақ, оны қолданатын бізде білім болмайтын болса, онда бізге ондай жаңағындай керек жоқтастың жаңа қалай дейді, сондай бір мақал бар ғой. Жаңағындай бәрібір болады да, ауаға кеткен еңбек болады. Сондықтан всегда білімге құрметпен қарау керекпіз. Білім бар жерде жаратушылық болады. Білім бар жерде табыс көзі болады. Және білімнің арқасында ғана сіздер бизнес жасай аласыздар, отбасы қарым-қатынасын істей аласыздар. Даже былайшасын айтайын сіздерге, біз білімнің арқасында отбасымызды дұрыс асырай аламыз, баламызды тәрбиелей аламыз. Қазір бала тәрбиесі деген кәдімгі арнайы бағдарламалар бар. Бала тәрбие қалай дұрыс тәрбиелеу керек баланы, қалай дұрыс отбасы, бақытты отбасы болуға болады сияқты тренингтер бар қазір. Ол білімдердің барлығы сатылып жатыр қазір. Сондықтан білімге біз всегда ғашық болу керекпіз, білімге всегда аш болу керекпіз. Сондықтан білімге деген құрмет ең бірінші орында тұру керек бізде. Енді жаңа айтып отырмын ғой, әрқашан өзіңіздің орныңызды біліңіз деп. Сіз кәсіпкер болсаңыз, сіз жұмыста ғана кәсіпкерсіз, бастық болсаңыз, жұмыста ғана бастықсыз. Ал сіз бастықпын деп, бастық мінезіңізбен үйге келіп, балаларыңызға, балашағаңызға, отбасыңызға бастық болып керек емес. Сіз ол жерде отағасы, қорғаны, әкесі бола білу керексіз. Сіз жаңағындай бастық позицияңызбен отбасындағы жаңа жұмыстағы проблемаларыңызды көтеріп үйіңізге келетін болсаңыз, онда сіз точно сол күні жаңағыдай үйде бір кішігірім жанжал болады, ұрыс болады, не тамақ ұнамай қалады, или сенің ертегіңгі киіміңді түктеп дұрыс бермей қояды әйелің. Сондай сияқты бір проблемалар болады да ол. Сондықтан всегда әйеліңізбен қарым қатынасыңыз дұрыс болу керек, балаңызбен қарым қатынасыңыз дұрыс болу керек. Яғни ұрсып, оны ұрып тәрбиелемеңіз, оған өзіңіздің ұрпағыңыз ретінде қарап, оған дұрыс тәрбие беру, ол қазіргі таңда көп адамның жүріп жатқан ошибкасы осы. Яғни өмірде өзінің дұрыс рөлін білмеу. Одан кейін енді айта берсек көп, психология тақырыбына да тоқталайық. Психология бұл негізінде маркетинг, бизнес, продажа, қарым-қатынас, бұның барлығы психологияның негізінде болады. Яғни психология дегеніміз өте терең тақырып, ол жайында сіздерде алдағы уақытта әр түрлі тақырыптарға
жеке-жеке кішкентай-кішкентайынан жекелеп түсіріп, барлық сабақты сайтқа, бизнес-сауаттың жаңа сайтына салатын боламыз. Сол жерден кез келген уақытта сізге қол жетімді болады. Яғни сіз тек қана жаңағы личный кабинетіңізге кірген кезде сол жақта қол жетімді болады. Оны біз алдағы уақытта солай қып жасап қойдық. Енді тек қана сол жаққа видеоларды салу ғана қалып тұр қазір. Енді табыс формуласына тоқталайық дедім. Табыс формуласы сіздерге UEB тең доллар, яғни ақша. Енді бұны түсіндіре кетейін. Бұл жерде U дегеніміз, бұл U дегеніміз уақыт. E дегеніміз энергия. Энергия. B дегеніміз білім. Мүмкін біреулеріңіз бір жақта жұмыс істейсіздер, зарплатаға жұмыс істеудің системасы осындай. Сіз біреуден зарплата алу үшін, сіз оған бір ай бойы уақытыңызды құртасыз, бір ай бойы туда обратно бару, келу, жұмыста конфликттерге бәріне энергия керек, энергияңызды бересіз. И плюс сіз жұмысқа не үшін алады? Сіздің біліміңізді қолдану үшін алады. Яғни білетін затыңызды істеп бересіз. Бухгалтер болсаңыз, бухгалтерский біліміңізді, маркетолог болсаңыз, рекламашы біліміңізді, продажник болсаңыз, сату қабілетіңізді сатасыз. Яғни біліміңізді бересіз. Осылай сіз біліміңізді, энергияңызды, уақытыңызды құрту арқылы сіз ай сайын немесе күн сайын табыс табасыз. Бұл жалпы айтқанда зарплатаға жұмыс жасаудың айлықтың формуласы, айлық алудың формуласы. Енді бизнестің формуласы сіз уақытыңызды, энергияңызды, жинаған біліміңізді плюс стартовый капитал. Яғни стартовый капитал дейді, бұл стартовый капитал. Яғни бір бизнесті бастауға керекті алғашқы құятын суммаңыз 10 мың теңге болсын, ол 1 миллион теңге болсын, ол 100 миллион теңге болсын құятын ақшаңыз. И сіз оның орнына назамен сізге доход алып келетін, система алып келетін бір система аласыз, система құрастырасыз. Сізге всегда табыс алып келетін, сіз ақ жұмыс жасай білетін бір система орнына аласыз. Яғни біз түсіну керекпіз, что зарплатаға жұмыс жасау бір басқа, табыс табудың бір басқа секендігі түсінеміз. Яғни бизнес жасау сәл қиынырақ болады. Енді енді жаңа айтып отырмын ғой, біліміңізді сатасыз деп. Қазіргі таңда білесіздер, әйтеуір адам өзінде барын сатады. Егер де сізде ер азамат болсаңыз, сіз өзіңіздің еңбек күшіңізді сатасыз, қара жұмыс істейсіз, грузчик боласыз, или охранник боласыз, или водитель боласыз, да? Сондай бір жұмыстар істейсіз. Нет, оның бәрі мен кемсітіп айтып отырған жоқпын, оның бәрі, конечно, дұрыс, ол жұмыс істеу керек, өзіңде бар біліміңіз сатасыз. Егер де сіз бухгалтерлік сізде білім болмайтын болса, сіз, конечно, енді басқа неңіз сатасыз, бүйрегіңіз сатпайсыз ғой, өзіңіздегі бар қара күшіңіз сатасыз. Егер де сіз әйел адам болсаңыз, сізде мүлдемге білім жоқ болсаңыз, не жоқ болсаңыз, сіз уже ұлы сөздің ұяттығы жоқ, сіз арыңыз сатасыз. Сондықтан мен айтып жатырмын ғой, бізде білімге жаңағыдай мән беру керек. Адам өзінде бар нәрсені сатады. Сондықтан всегда өзіңіздің энергияңызды, уақытыңызды, біліміңізді сата білу сізге всегда ол табыс алып келеді. Енді қараңыздар, бұл сабақтардың бәрі, бұл программаның бәрі кім үшін керек, не үшін керек деген вопрос. Ең бірінші мен құрастырған бағдарламалар интернет-маркетолог болсын, сату менеджері болсын, SMM-шік болсын, MMM-шік, таргетолог, жаңағындай контекстный рекламаны запускать ететін жаңағындай ADS менеджер болу, немесе сайт жасай алатын адам болу, немесе мықты бір видеограф, немесе бір блогер болудың өзі қазіргі таңда үлкен мамандық болып кетті. Әрқайсысын жеке-жеке мамандық болып кетті. Бәрін бірге біліп алу қазір уже мүмкін емес. Басында біз барлық интернет маркетинг бойынша бүкіл нәрсені игеріп алдық, бірақ күн сайын дами келе бұл салалардың әрқайсысының өз үлкен бір сфераға айналып кетті. Яғни SMM-шік болу үшін сіз бүкіл әлеуметтік желіге физически үлгермейсіз. Бәрін біліп тұрсаңыз да физически үлгермейсіз. Сондықтан сіз тек қана интернет маркетингтің ішінде SMM-шік болуға ғана физически күшіңіз жетеді, бірақ бәрін алып жүруге уже күшіңіз жетпейді сіздің.
үлгермейсіз 24 сағат уақыт, немесе сізге бір өзіңіздің энергияңыз жетпей қалады. Сондықтан SMM менеджері қазір ең аз дегенде, маған сенбесеңіздер, HeadHunter-ға кіріп қараңыздар, OLX-ке кіріп қараңыздар, мен дәл қазір сіздерге көрсетейін. Так, көрініп тұр. HeadHunter деген сайт бар, жұмыс іздейтін немесе жұмысшы іздейтін сайт. Бұл ең үлкен портал. Мысалы, мен SMM менеджер деп іздеп көрейін сіздерге. SMM менеджер. SMM менеджер кем дегенде 100 000 теңге зарплата алады. Бұл менеджер, бұл профессияны меңгеру үшін сізге күрек алып, немесе басқа бірден алып 24 сағат, или болмаса жаңағындай бір жерді охрана етудің керек жоқ, немесе сізге азаннан кешке дейін біреудің офисында отыру да керек емес. SMM менеджерлер қазір жаңағындай фрилансер дейді ғой, фрилансер дегеніміз удаленно істей береді. Яғни бір мезетте үйіңізде отырып 5-6 компанияның SMM-ын жүргізуіңізге сізге болады. Яғни 5-6 парақша жүргізуге любой адамның шамасы келеді. Сондықтан 5-6 компаниядан әрқайсынан 100 000 демей қой, 80 000 теңгеден алып әлеуметтік желісін жақсылап жүргізіп берсеңіз, сауатты түрде жүргізіп беретін болсаңыз, сіз уже ай сайын 500-600 000 теңге доход алып келе алады сізге. Мысалы қарап отырсаңыздар, мен 80 000 теңге предлагать етіп отырғандар көріңіздер. Мына жерде өздеріңіз көріп отырсыздар. SMM менеджер жазбаған көбісі, бірақ 20 000 теңге мен 100 000 теңгенің арқасы, 100 000 теңге мен 250 000 теңгенің, енді сложностьна қарай и опытына қарай адам. Енді таргетолог деп іздеп көрейік. Таргетолог та тоже SMM-шіктің мамандығының ішіне кіреді, бірақ таргетолог қазір уже таргетинг мамандығы өте үлкен сұранысқа ие, яғни бәрі қазір әлеуметтік желіде таргетирован реклама запускать еткісі келеді. Көрдіңіздер ма, таргетолог мамандығының өзіне кем дегенде 80 000 теңге зарплатасы бар. Сіз бұның бәрін одновременно істей аласыз. Интернет-маркетолог. Интернет-маркетолог бұл енді барлығын управлять ететін мамандық. Егер де сіз мықты интернет-маркетолог болмасаңыз, сіз айына ұялмай 500 000 теңге сұрай аласыз. Мысалы, мен өзімнің бір айлық жалақымды, мысалы, маған кезінде істеп жүрген кезде 200 000 теңге, 250 000 теңге бір компаниядан алып жұмыс жасайтынмын. А қазір мен уже өзімнің білімімді мен 200 000 теңгеге бағалай алмаймын, немесе 250 000 теңгеге бағалай алмаймын. Өкінішке орай, өйткені мен күн сайын үйренемін, күн сайын қараймын, зерттеймін, өзімнің білімімді дамытқандықтан менің алып келетін результатым жоғары, и менің алатын талап ететін жаңағындай ақым да жоғары болады. Мен бірақ ешкімнің офисында отырып жұмыс жасамаймын, ешкімге де жұмыс жасамаймын. Өзімнің проектілеріммен ақ мен ай сайын жақсы доходқа неғып отырмын. Вот қарап отырыңыздар, 150 000 теңге опытына қарай, егер де сіз 2 жылдық, 3 жылдық маман иесі болатын болсаңыз, уже смело сұрауыңызға болады 400-500 000 теңге. Ал бизнесі Китаймен табысқа жетіп жатқан қаншама адамдар бар. Оларды мен сіздерге атын атап түсіндірмей ақ қояйын, но бірақ бизнесі Китай бойынша 30 000 теңгемен бастап саудасын, 30 000 теңгеге товар әкеп бастап, 3 миллион теңгеге дейін ай сайынғы доходын, чистый прибыльдің көтеріп алған жігіттерді білемін мен, екі айдың ішінде. Екі ай, үш ай занимаясь етті, сондай доходқа жетті олар. Вот результат. Енді бұл сұранысқа ие мамандық иесі боламын дейтін болсаңыз, вот интернет-маркетинг, бизнесі Китай, жаңағы таргетолог, маркетолог, бүкіл мамандықтар сізге керек. Және кәсіпкер боламын дейтін болсаңыз, неге кәсіпкер болу үшін бұл мамандықтар керек деп ойлайсыз ғой? Өйткені кәсіпкер болу оңай емес. Кәсіпкер болу қиын да емес. Кәсіпкер болу үшін сіз просто жақсы стратег болу керексіз. Енді қараңыз, бұл жерде кәсіпкер болу үшін сізге бұл мамандықтар не үшін керек вопросына чётко жауап берейін. Просто артық елге зарплата бермес үшін бұл бәрі простой, қарапай мамандықтар, бірақ сұранысқа өте ие. Көп адам біле бермегендіктен сұранысқа ие. И өзіңіз жасасаңыз, немесе кәсіпкер болсаңыз, бұл мамандықтардың бәрінен хотя бы хабардар болу керексіз сіз. Өйткені командаңыз не жасап жатыр, сізді халява сізге бірдеңесін өткізіп жатыр ма, жоқ, дұрыс жасап жатыр ма, дұрыс жасамай жатыр ма. Сіз лидер болу үшін хотя бы сіз басқарып отырған мамандардың направлениесін где-то бір 60-70%-ке хабардар болу керексіз. Где-то. Сондықтан бұл сабақтардың барлығы болашақта
бизнес-сауаттың бұл өткеретін курстары, бизнес-сауаттың Аватар Академиямен қосылып істеп жатқан бұл проектілері осындай мамандық иесі үшін өзінің білімін артқысы келетін азаматтар мен азаматшаларға керекті тақырыптар. Енді мен кіммен жұмыс жасадым, мен өзім жайында кішкене ақпарат бере кетейін. Мен осыған дейін жаңа қазіргі таңда Қазақстанға танымал мотиватор оратор Аманжол Рысмендиевтің отдел маркетингін начальнигі болып басқардым. 2-3 рет осы кісімен біраз проектілер істедік, жаңағыдай 2-3 проектілерді істедік. Үлкен-үлкен бұл кісі қазіргі таңда бизнес тренер и Энрайс деген тоже кәсіпкер бұл кісі. Нұрлан ағамен жұмыс жасап жатырмыз, және Арман Берікқали деген жігітпен жұмыс жасап жатырмыз. Бұл кісі сіздерге бизнесі Китай тақырыбында сабақ беретін спикеріміз осы Арман ағамыз. Енді мына жерде YouTube-та барлықтарыңызға бір назар салайық, сұрақ-жауаптарға тоқталайық. 91 адам көріп отыр, сұрақтар... Көрінбей қалды дейді, Ляконай көрінбей қалды ма? Енді мына жерде сабыр сақтайық бәріміз, е, жаза бермейік. Экран ашылды. Енді қазір не қылыңыздар? Сұрақтары болса, прямой қойыңыздар. Қандай сұрақтарыңыз бар? Біздің Аватар Академияға немесе енді бизнес сауат бойынша сұрақтарға жауап бермей қойын ешқандай. Просто Аватар Академияға қатысты қандай сұрақтарыңыз бар? Жұ сұрақтар қоя берсеңіздер болады. Сұрақтар қойыңыздар, құрметті достар, қандай сұрақтарыңыз бар? Бағанан бері техникалық ақаулықтар болды, нелер болды, айыпқа бұйырмаңыздар. Сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, құрметті достар, сұрақ қойыңыздар. Сұрақтарыңызды оқып отырмын, мына жерге сұрақ жазсаңыздар болады. Сағынтай мырза мына жерде сұрақ қойып жатыр екен. Оқу қашан басталады? Оқу уже міне басталып жатыр. Оқу басталып жатыр. Құдай бұйыртса, алдағы аптада уже сіздердің сайттарыңыз қосылады, жаңа сайт. Одан кейін жаңа сайт қосылғаннан кейін ішіне уже бірінші тегін видеолардың барлығын орналастыратын боламыз. Одан кейін платный основадағы жаңағындай сіздердің бонустарыңыз үшін берілетін видеоларды қоятын боламыз. Ол жақтан сіздер полный, яғни 100% курстарды оқи аласыздар. А біз тек тегін курстарда тек шешетін бір кейбір жаңағы артықшылықтарын ғана айтып түсіндіретін боламыз. Но бірақ бұл жерде MLM туралы курс полностью тегін болады сіздерге. Бизнесі Китайым жаңағы мастер-класстары бүкіл нелер тегін болады. Одан кейін біз жаңағындай қазір білім берумен айналысып жатқан Қазақстанның белді-белді азаматтарымен немесе халықтың алдында жүрген тұлғалармен сұхбат өткізетін боламыз. Олардың барлығына сіздер тегін қатысып, тегін көре алатын боласыздар. Автомат сайт жаңағындай бір аптаның ішінде қосылады. Сұрағыңызға рахмет, Сағынтай. Аватарға тіркелмейсіздер. Аватар бизнес сауаттың мүддесіне жұмыс жасайтын компания, яғни бизнес сауаттың партнеры. Оған сіздер бизнес сауатқа автоматын тіркелсеңіздер, аватардың уже ученігі болып есептелінесіздер. Айнагүл, сұрағыңызға рахмет. Гүлнұр Жарымбетова, әрине
осы үшін жұмыс жасап жатырмыз, сіздерге жол көрсету мақсатында сіздерді дұрыс направлениеге жаңағындай дұрыс направлениеге бағыттау мақсатында осының барлығы ашылып жатыр. Өте үлкен алда уақытта жоспарларымыз бар, сабақтарымыз өздеріңіз көресіздер ғой. Аватар деген это қалай айтсам болады сіздерге, бұл жаңағындай қайталанбас бір дәуірде өз бірақ аватар болады. Аватар деген мультикті көрсеңіздер түсінесіздер аватардың не екендігін. Аватар Аанг деген мультик бар, сол соған байланысты жаңағындай соның философиясына, соның несіне қартай қойылған аты. Инстаграмнан жұмыс жасауды қашан үйретесіздер дейді. Инстаграмнан жұмыс жасауды полностью ота доясына дейін үйрететін курс алдағы бір айдың ішінде құдай қаласа қосылатын болады. Бір айдың ішінде. Бір ай шыдаңыздар, оған дейін пока сіздерге апта сайын тегін вебинарлар өтіп тұратын болады. YouTube туралы сабақ тоже болады. YouTube-қа арнап, YouTube-ты қалай дұрыс таныту керек, YouTube канал қалай ашу керек деген сияқты бүкіл жаңағындай YouTube-тың қырсырын, YouTube-тан блогер қалай болу керек екенін, қалай блогер болу керек екендігіне дейін сабақ болатын болады. Конкурстың талаптарын мен қазір бір рет айтып жіберейін. Конкурстың талабы өте оңай. Батанов онлайн парақшасына жазыласыздар және осы тұрған постқа лайк басасыздар, плюс астына бүгінгі вебинар туралы кішігірім өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіріп кетесіздер. И соған біз осы комментарий жазған адамдардың ішінен біреуді таңдап алып, сол жерге жаңа случайный цифрмен анықтаймыз, онлайн генератордың көмегімен жеңімпазға кітабымызды беретін боламыз. Так. Сабақ болатын толық кестесін Құдай қаласа жаңа сайттан көресіздер. Сол жерге уже кестемен шығатын болады Құдай қаласа. Аватар Академи не оқытады деген жаңадан қосылып жатқан кісілерге жаңағы сабақты басынан бастап көрсеңіздер болады. Аватар Академи сіздерге интернет-маркетинг бойынша бизнесі Китай, тендер, масштабирование бизнеса, психология, отбасылық қарым-қатынас және қыздарға арналған сабақтар, MLM негіздері осы сабақтардың барлығын сіздерге жүргізетін болады. Әрине міндетті түрде алдын ала бүкіл график Аватар Академидің сайтында қашан қандай вебинар болатындығын, кім өтетіндігін, ол адамның кім екендігін бүкілін сол сайттан көретін боласыздар. Келесі онлайн сабағымыз келесі субота болады, Құдай қаласа бизнесі Китай тақырыбында. Сағынтай, рахмет. Сабақ күнде кешке өтеді ме? Жоқ, күнде кешкісі емес, аптасына бір уақыт өтеді. Сұранысқа байланысты, пока тек қана қазақ тілінде өткіземіз деп жатырмыз. Ал болашақта сұраныс болып жатса, СНГ көлеміне шыққан кезде уже орыс тілінде контент қосылатын болады. Оразкүл Ахан, лашын кондерді өшіргізші. Кондерді арық шеттен өшіргізші. Сабақ күнде өтпейді, аптасына бір рет өтеді. Курстар, тегін курстар бар, және ақылы курстар бар, құрметті достар. Так, мына жерде тағы бір сұрақ. Кабинетте бәрін өзгертуге болады, Құдай қаласа. Логин, пароль бәрін өзгертсеңіздер болады, Құдай қаласа. Бірақ верификациясымен алдағы уақытта толық түсіндіретін болады. Менеджерлер. Сабақтар әрине қайталанып тұрады. Енді біз бұл сабақтарды жаңадан қосылып жатқан кісілер болады, жаңадан компанияға кірген кісілер, бұрыннан оқып жатқан кісілер болады. Арнайы бұл сабақтарды қайталап өтетін боламыз. Әлі миллион рет жаңадай бұл білімдер сіздерге беріледі. Өйткені адам бір сабақ өткеннен бәрін жаңадай біліп кетпейді ғой. Сондықтан алдағы уақытта жаңағындай өтіп отырамыз, Құдай қаласа.
А Инстаграм желісі WhatsApp-тарыңызға уже Нұрлан Мырза жіберіп жіберген болу керек. Со жақтан қарап тауып аласыздар. Немесе таппай жарсаңыздар, міне экранда batanov.online деп тұр. Әрине, болады, болады. Назира Ешмаганбет, кезгелген картаға сауат ашу бизнестен ақша аударуға мүмкін болама? Яғни сіз бизнес сауаттың ішіндегі сізге түскен бонустарды өзіңіздің любой картаңызға аударғыңыз келеді ғой, ол сұрақтарды сіз Нұрлан Мырзан тікелей өзіне қойсаңыз. Қытай мен бизнес сабағы, мен, я думаю, ең қызықты тақырып, ең полезный тақырыптардың бірі солай болады деп ойлаймын. Жерде ипар компаниясына алып жүрмін жерде. Сабақ кестесі міндетті түрде болады. Міндетті түрде кім сабақ береді, қандай сабақ беретіндігін. Ақылы курстар алдағы уақытта өздеріңіз сайттан тағы подробный информация көрерсіздер. Мысалы, SMM-шік болу үшін, SMM деген полностью курс болады. Ішінде SMM-шік болу үшін не істеу керек, не үйрену керек, не білу керек, сол бәленің бәрі болады ішінде. Сондықтан ол ақылы курс, яғни ол жақта бөлек кәдімгідей спикерлерге зарплата беріліп, неғылғандықтан сіздер 5200 теңгенің рамкасының ішінде тек қана тегін сабақтар, яғни 5200 теңгенің ішіне құрайтын білімдер аласыздар. Ал неге? Ақыл сабақтарға бөлек бонустарыңыздан төлейтін боласыздар. Бибігүл апай, рахмет, еңбектерің жансын дейді, сізге де үлкен рахмет. Бизнес сауаттың Қызылордада офисін білмейді екен. Семейде де офисін білмейді екен. Бизнес сауаттан международный платежный система болады ішінде, шетелдің любой жағынан болашақта ақша аударуға болады деп ойлаймын. Тағы қандай сұрақтарыңыз бар, құрметті достар? Енді сіздердің бір пікірлеріңізді білгім келіп отыр. Ақыл сабақтың құны өте арзан бағада қоямыз сіздерге. Яғни орыстар сияқты бір SMM курсын 200 мың, 100 мың, 90 мың, 80 мың теңге деп біз ондай бағада қоймаймыз. Біздің өзіміздің деңгейімізде жаңағы өзіміздің қарапайым халқымыздың немесе үйренгісі келетін стартаперінің, студенттің, оқушының даже қалтасы көтеретін деңгейде сондай ақшаға қойып береміз. Яғни ол ақыл сабақтар бір ойбай андай қымбат сабақ қоймаймыз. Біз осының барлығын сіздердің осы қазақ халқының жаңа құрметіне сіздердің бір игіліктеріңіз үшін істеп отырған жоба. Әрине, бұл біздің бизнес, но бірақ біздің бизнес сіздерге пайда алып келу керек. Яғни маған жан дүниеме рахат алып келетіндей болу керек. Сондықтан бағалары арзан болады, құдай қаласа. Әрине, халыққа өте қолжетімді болады. Так. Рахия, сұрағыңызды қайталап қойыңызшы, қандай сұрағыңызды? Ол сұрақтар, бизнес сауатқа қатысты сұрақтарға өкінішке орай, мен қашан боттастайтындығын білмеймін, но бірақ бір аптаның ішінде новый сайт болады, новый сайт болған кезде сіздерге бөлек тағда сабақтар айтып, түсіндіріліп сайтпен қалай жұмыс жасайтындығы жайында презентациялар жіберілетін болады. Так, достар, онда принципе сұрақтарымыз барлығы келген сияқты. Эфир сақталынады, видеоның бәрін кейін көресіздер. Барлық сұрақтарға қызу түрде талқылаған сияқтымыз. Принципе вебинар маған ұнады, сіздермен танысқаныма өте қуаныштымын, сіздермен жұмыс жасайтындығыма да өте қуаныштымын. Енді айта кетсеңіздер, жалпы бұл вебинар сіздерге пайдалы болды ма, қаншалықты деңгейде пайдалы болды? 1 мен 10 балдың арасында балдық шкаламен бүгінгі вебинардың енді жаңағы несі бар техникалық ақауларға қоспағанда қаншалықты деңгейде сіздерге пайдалы болды, жақсы өтті ма, жақсы өтпеді ма, жаман болса жаман деп
кәдімгі өздеріңіздің бір пікірлеріңізді білдірсеңіздер, мен соны көргім келіп тұр. Өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіре кетсеңіздер. Так, сіздердің пікірлеріңізді оқиық. Аха, рахмет, рахмет, оңдықпал қойып жатқан сіздерге үлкен рахметімді, алғысымды білдіремін. Алдағы уақытта сіздердің игіліктеріңізге, сіздердің жаңағы сіздердің пайдаларыңыз үшін өте көп еңбек істейтін боламыз, жұмыс жасайтын боламыз. Пікірлеріңізге өте көп рахмет, көптен көп рахмет. Жалпенді сіздерге рахмет және Нұрлан ағаға рахмет. Нұрлан аға осы проектінің басын бастап, қазақтың азаматтары мен азаматшалары білімді болсын деп осы проектін бастап жатыр. Бұл, я думаю, бұл мемлекеттің, биліктің қолынан келмеген нәрсені істеп отыр. Яғни нағыз ердің ері азаматтың азаматы істейтін жұмыс. Бұндай ағартушылық деген жаңағы кезіндегі нелеріміз істеп кеткен жоба ғой. Ахмет Байтұрсынов, Али Кампукихан деген кісі мақты-мақты абай істеп кеткен оқу-оқу және оқу деп соның жалғасын тауып жатқан ізбасарлар, қазақтың ағартушы көсемдері. Осындай ағаларымыз көп болсын, аман болсын. Сіздерге рахмет. Так, енді бүгінгі вебинарымыз соңына дейін жеткізген сияқтымыз. Мүмкін болса, енді сіздермен рұқсаттарыңызбен бүгінгі сабағымызды аяқтайық. Бізбен енді байланысу үшін мына экрандағы нені көрсеңіздер болады. В принципе, осы арқылы хабарлассаңыздар болады. Байланыс құралдары бізде осындай. Біз Алматы қаласында орналасқанбыз. Кері байланыс үшін любой приложениенің бәрін менің теле 2 номеріме прямой шығып сұрақтарды жазсаңыздар болады. Сақрантет етіп алыңыздар. Менің есімім Хаджакбар болады. Сіздермен танысқаныма өте қуаныштымын. Бүгінгі вебинарымызды онда мәресіне жеткізейік. Назар салып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Сау болыңыз.